Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Абдулқайыр. Бүгін Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында Орталық Азия Еуроодақ форматындағы екінші жоғары деңгейдегі кездесу өтеді. Оған Орталық Азиядағы 5 мемлекеттің президенттері мен Еуропалық кеңестің президенті Шарль Мишель қатысып, саяси аймақтық серіктестік жайын талқылайды. Келісу жүргізеді деп жоспарланған. Осы саммит жұмысына қатысу үшін Қасым Жомарт Тоқаев та бүгін Шолпан Ата қаласына жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысын әуежайда министрлер кабинетінің төрағасы Қырғызстан президенті әкімшілігінің басшысы Ақылбек Жаппаров қарсы алды. Айта кету керек, 5+1 форматындағы дәл осындай алғашқы кездесу күзде Астана қаласында өткен еді. Қазақстанның оңтүстік шығысы өрт қаупі жоғары аймақ. Сәуір айынан бері Алматы облысында 13 өрт оқиғасы тіркелді. Адам өліміне әкелгенде бар. 7 мамырда Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері медеу шатқалында өртті сөндіру кезінде қаза тапты. Тілсіз жауға көп жағдайда адам әрекеті себеп дейді мамандар. Қазауе орман қорғау оңтүстік филиалының өкілдері төтенше жағдайлар министрлігінің авиациясымен бірлесіп өртке қарсы күрес дайындығын пысықтады. Әуедегі өрт сөндірушілер үшін өрт маусымы сәуір айының ортасында басталды. Жыл сайын осы мезгілде Іле өзенінің атырабындағы қамыс қызыл жалынға орынады. Жергілікті халық дәл осылай аумақты жайылым үшін тазартады. Адам қолымен жасалған мұндай өрттер табиғатқа аса зиян. Биылдың өзінде Алакөл аймағындағы үлкен аумақтар өртеніп кеткен болатын. Ал Іле Алатау ұлттық саябағы аумағында болған тілсіз жау Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерінің өмірін қиды. Өртті сөндіруге бір апта уақыт кетті. Таулы аймақтағы, далалы аймақтағы өрттердің алдын алу, дер кезінде аз мөлшерде өшіру үшін осындай оқу-жаттығу жұмыстары жүргізіледі. Тез арада ұшақпен, тік ұшақпен байқап, осы десант топтарын сол өртке жеткізу негізгі міндетіміз біздің. Оқу-жаттығу барысында тікұшақтан арқан арқылы түсуге арналған жаңартылған құрылғы сынақтан өтті. Ұшқыштар ауа шелегі деп аталатын су төгетін құрылғымен жаттықты. Оның сыйымдылығы 3 тонна. Оқу-жаттығуға Алматы қаласы Мойынқұм ауданы Талдықорған қаласының өрт сөндірушілері қатысты. Олардың дайындық деңгейі кез келген жағдайда жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Дегенмен мұндай мамандар жылдан жылға азайып барады. Өкінішке орай, қазір қазауе орман қорғау мекемесіндегі ең үлкен проблема кадр мәселесі. Ескі кадрлар еңбек демалысына кетіп жатыр, бірақ орнын басатын жастар жоқ. Оларды бұл кәсіпке шақыру өте қиын, себебі еңбегі қаз, жұмысымыздың қиындығына сәйкес келмейді. Өрт қаупінің ең жоғары кезеңі тамыз айының екінші жартысынан басталып, қазан айының соңына дейін жалғасады. Тұрғындар қоршаған ортаға жауапкершілікпен қараса дейді мамандар. Себебі болмашы тұтанған от әпсәтте қызыл жалынға айналуы мүмкін. Гүлжан Көленқызы, Григорий Беденко, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы облысынан. Тілсіз жау Қазақстанда да емес, Канаданың бірнеше провинциясында орман өрті әлі сөнген жоқ. 200 үй жанып кетті, 20 мыңнан аса адам эвакуацияланды. Ал Альберта провинциясында жаңбыр жауып өрт ошақтары өшкенімен жергілікті билік қауіптің сейілмегенін айтады. Қос аймаққа ақш пен оңтүстік Африкадан 400-дей өрт сөндіруші көмекке барды. Альбертада орман өртіне байланысты төтенше жағдай сақталады. Өйткені аймақтың солтүстігінде ормандар әлі лаулап жанып жатыр. Қауіпті аудандардан 4000-нан аса тұрғын эвакуацияланды. Тұрғындарға көмек көрсету үшін арнайы орталықтар ашылған. Алақыштың Калифорния штатында орман өртімен күрес бойынша оқу-жаттығу өтті. Шараға шаруалар мен еріктілер қатысты. Себебі соңғы жылдары аптап ыстықтан аймақта орман өрті жиілеген. Қытайдың солтүстік шығысындағы Ляонин провинциясында торнадо соғып, 13 адам жарақат алды. Дүлей желден әсіресе Тэлин қаласы мен Фусин ауылы көп зардап шекті. 100-ге жуық үй бүлінген, өңірдегі ауыл шаруашылығына шығын келген. Кей мекендерде электр желілері істен шыққан. Қазір апат аудандарында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. АҚШ президенті Джо Байден әскери оқу орнындағы салтанатта шара кезінде құлап қалды, бірақ күзетшілері қолтықтап тұрғызған соң ешкімнің көмегінсіз өз орнына барып жайғасты.
Оқиға Ақшабы әскери күштер академиясы түлектерінің кешінде болды. Күзетшілері оның жерден тұруына көмектесіп жатқанда Байден артына қарап сүрініп кеткенін ыммен білдіргендей болады. Бұдан кейін Ақ үйдің қоғаммен байланыс қызметі Байденнің жағдай жақсы екенін мәлімдеді. Айта кетейік, 80 жастағы саясаткер бұған дейін келесі жылы өтетін президенттік сайлауға қатысатынын мәлімдеген. Дәрігерлер президентті тексеріп, денсаулығы жақсы деген шешім шығарған. Европарламент сайлауын және демократиялық процестерін шетелдік араласудан қорғау керек. Брюссельдің пленарлық отырысында осыған қатысты ресми құжат бекітілді. Оны парламенттің 70%-дан астамы қолдады. Қаулы онлайн платформаларда, стратегиялық секторларда сақтап, кейбір шабуылдар мен саяси қызметті жасырын қаржыландыру әрекеттеріне қарсы тұруға негізделген. Депутаттар әсіресе Қытай мен Ресейден қорғану керек деп отыр. Европада азық-түлік бағасы өсіп барады. Мәселен, Германияда инфляция бағасы 6%-ға дейін төмендесе де тұтынушылық баға түспей тұр. Таяуда елде азық-түлік 15% қымбаттаған. Мұқтаж жандар да көбейіп келеді дейді мамандар. Себебі қайырымдылық қорлардың көмегіне мұқтаж жандар көбейген. Экономистер елдегі жағдайдың нашарлауына әлем елдеріндегі түрлі қақтығыстар себеп деп отыр. Венгрияда мұғалімдер ереуілі тыйылмай тұр. Будапешт көшелеріне мыңдаған оқытушы наразылық шараға қатысты. Жиналған жұрт жаңа заңға қарсылығын білдірді. Реформаға сәйкес енді мұғалімдер мемлекеттік қызметкер мәртебесінен айырылады, ал бұл оларға жұмыс жүктемесін көбейтеді. Сондай-ақ ұстаздар жалақын өсіріп, қолайлы жұмыс жағдайын жақсы тұрды талап етіп жатыр. Бразилия полициясы ұшақта 300 килограмм есірткі тәркіледі. Ол бұрын мемлекет істеріне белсенді атсалысқан саясаткерге тиесілі болып шықты. Күдікті жекеменшік ұшақта есірткіні шетелге алып шықпақ болған, қазір істің мән-жайы анықталып жатыр. Хабарым жалғастырамыз. Мәскеуде Чехов атындағы халықаралық театр фестивалінің аясында құлагер қойылымы көрсетілді. Ғабит Мүсірепов атындағы мемлекеттік балалар мен жасөспірімдер театрының ұжымы қазақ әдебиетінің жауһарын заманауи сауын драма етіп ұсынды. Бұл қойылымда жас режиссер Фархат Молдағали өмірді аламан бәйгеге теңеп, ақан серінің жүйрік атын еркіндікке ұмтылған халықтың символы ретінде көрсетті. Туындыда құлагер терең психологиялық күрделі кейіпкер. Құлагерді мен қайтып жазамын деген кезде, Ілияс көріп, мен Жетісудамын, Көкшеде болған оқиғаны қалай жазам деген кезде, сен бұл құлагерді ат деп қана қарама, бұл бүкіл алаштың арыстары дегенге. Сондай нәрсеге бағыттап, солай жазылған нәрсе, сондықтан бұл құлагер біздің қазағымыздың қаймақтары атылып кеткен құлагер бұл қазақтың өзі. Қанша олардың алдынан кедергілер шықса да, шабуын ешқашан да тоқтатқан жоқ. Қазақ жылқы мінезді ғой. Жылқы деген судың тұнығын, шөптің тазасын жейтін бір асыл жануар. Сондықтан да құлагерді біздің Фархат Молдағалидің жалпы біздің ұжымның таңдауы ол тегін емес. Сол құлагер арқылы біз қазақтың ішкі рухын, жан дүниесін, соның барлығын осы сахна арқылы көрсеткіміз келді. Спектакльді Степсонс этномодерн джаз тобы жанды дауыста сүйемелдеген. Олар әртүрлі аспапта ойнап, сахнадағы оқиғаға көңіл күй беріп отырды. Бұл қазақ мәдениетімен таныстыру бірінші. Қазақ театр өнерін әлемдік аренаға шығару жолындағы құлагер біз үшін бірден бір спектакль. Театр өнер адамдар үшін бұл әлем чемпионаты іспеттес дүние. Сондықтан бұған ұйымдастырушылар таңдайды. Бұған қаншама жыл жан жақтан әлемнің ең үздік деген қойылымдар келеді. Фархат Молдағалидің саунд-драма жанрының негізін қалаушы Владимир Панковтан сабақ алып, қазақ театрына тың өзгеріс әкелгені қуантты.
Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының құлагер қойылымының осы сахнада көрсеткені біз үшін өте маңызды және үлкен мәртебе. Жасы 30-да жас режиссер Фархат Молдағали қазақ әдебиетінің классикасын заманауи сахналық тілмен жеткізді. Мәскеулік көрермен жылы қабылдайды деп кәміл сенемін. Фестиваль аясында көрсетілген спектакль мәскеулік көрерменнің жоғары бағасына ие болды. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден, Хабар 24. Хабарымыз жалғастырамыз. Бішкекте Алатау Әзіл-Сықақ сайысы өтті. Қазақстан мен Қырғызстан құрама командалары сахнада бақ сынасты. Бауырлас елдер арасында өткен өнер жекпе-жегі астарлы әзілдермен ерекшеленді. Бақ жүлде сонымен кімге бұйырды? Қай команда ерекше болды? Тілші материалы. 4 қырғыз және 4 қазақ құрамасы. Әзіл алаңында бұрын-соңды мұндай форматта жарыс болмаған. Алатау көктемгі халықаралық кубогы екі елдің кіл мықтыларын жинады. Астарлы әзілмен ерекше импровизация көрерменнің көңілінен шықты. Албетте, біздің қазақ менен қырғыз елінен тілінің бірекендігі, тілінің жақындығы дағы біздің ортамызды ажыратпастан тескерісінше тамашадан бері жүнегі абдан біз үшін жақын. Мына Жайдарман Лигасының КВН-дің Қазақ Лигасының президенті Эсен Элюкен Мырзаны дағы мен бүгінгі келіп жаштарды қолдап жатышыменен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстаннан барған 4 топ Астана, Алматы, Жамбыл және Тараз құрамасы. Қазылар алқасы бұл кездесудің ерекшелігі екі елдің көрерменіне түсінікті болуында дейді. Алатау кубогы деп аталуы да бекер емес. Таудың екі тегін емген екі халық. Былайша айтқанда бұл жобаны бір туған деп атауға болады. Осы жобаны бізде басшылар өздері кездесіп жатады. Саудалар өздері жүріп жатады, бірақ шығармашылық, мына балаларға, жігіттерге шығармашылықпен араласу бұл үлкен дүние. Осыны қаладық, осы күнге жеттік. Мен бақыттымын. Чоң рахмат. Қай құрама жеңеді екен деп келген көрермен нәтиже тең дегенде таң қалды. Демек, достық жеңді. Қонақ келсе, құттайтын бауырлас ел жол беріп, Қазақстан құрамасына Алатау халықаралық кубогын табыс етті. Сымбат Қалымжанқызы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24, осы өзі.